Hold up. Ассаламу алейкум, сәлем достар, баршаларыңызға қайырлы кеш. Біздің PixLab сабағының 3-ші бөлімі, достар. 3-ші бөлімде мен сіздерге PixArt арқылы PixLab екеуінің қосындысынан жасалған бір 3D логолар, 3D, яғни, былайша айтқанда 3D лого дейді, көрші. Сол сабақта үйренетін боламыз. Әрине, бұл сабақ бірінші кезде бізден PixArt-тан басталады. Мен үшін номер бірінші PixArt. Фотошоптардың ішінен. Окей, PixArt-қа кіреміз, осындай ақ фон керек болады, достар, оны қолданып жасау өте оңай. Әрмен қарай біз бірінші текстке кіріп, өзіміздің керекті нәрсе жазып аламыз. Мінекей, бізде рисовайтпен бүгін жұмыс істейміз, жай ғана сіздерге рисовайтқа кіріп көрсетіп салайын. Біріншіден бізге текстке кіреміз. Текстке кіріп өзіміздің атымызды жазамыз, немесе бір логоның эмблемасын жазамыз. Жай ғана Мико деп жазамын. Немесе қазір қара түске бояй салайын. Міндетті түрде қара түске боялу керек, достар. Немесе жай ғана бас әрпі М деген әріпті ала саламын ау деймін. Бірінші тұрған шрифті өте қатты ұнады. М деген шрифтін ала салайын, достар. Бұл шрифт біздің топқа алдында түскен болу керек. Шыны керек қалай аталатынын білмеймін. Өтініш мен шрифт қалай аталады деп сұрамаңыздар. Серьезно, білмеймін. Мен бірден сала салам, ол қалай аталатынын білмеймін. Окей, рисовайтқа кіреміз. Рисовайтқа кіріп 4 бұрышты фигураны жасаймыз. Бірінші қара түсте тұрмаса оған көз жеткізіп аламыз. Фигураға кіріп 4 бұрышын таңдаймыз. Міндетті түрде шрифті, яғни контур оның қалың болу керек. Барынша 20 px-те тұру керек, достар. Яғни әрмен қарай дәл осылай 4 бұрышын. Енді барынша фантазияларыңызды қосып сызасыздар. Мына жерде енді ашық қалып кетпесін деп бір домалақ қоя салайын, достар. Енді аса қатты еш нәрсе білдірмейді, бірақ та бір логолардың шетінде осындай бір домалақ, бір ерекше бір нәрсе тұрады. Окей, әрмен қарай, достар, пустой слой ашамыз. Енді осы жерге біздің добавить фото арқылы мінекей қазір астынан көрсетем қай жерден алу керектігін. Мінекей осы жерден добавить фото өзімізге керекті фотоны аламыз. Енді өткенде ғана жасалған осы супер темейка деген осы фотошоптарға көптеген жасалды. Тоже бізде беседада осы суретке жасалған логолар өте қатты сұралды. Мен соларға арнап тағы да келесі осы сабақ сол беседадағы жігіттерге арнап шығарып отырмын. Енді одан артық сұрақ болмасын деп. Енді достар, дәл осылай қойып аласыздар, бірінші слойға сәйкес келтіріп аласыздар да, мына жерден добавить немесе светлый немесе экран деген смешайттар бар, солардың ішінен біреуін қоясыздар міндетті түрде. Походу добавить деген әдемі келетін сияқты маған. Осы добавить функциясын бассаңыздар, автоматты түрде қараның ішіне түсіп кетеді, оны білесіздер, достар. Неге дәл осылай түсіріп аласыздар, егер тура келмеген жағдайда дәл осылай өзіңіз қалаған түрде қозғалта бересіздер. PixArt-тың бір жақсы жері осы, сурет қойылған жағдайда өзіміз қозғалта береміз. Енді достар, мінекей PixArt-та дәл осылай ішіне қозғалып қойып аласыздар. Окей. Енді суретімізді сохранить етеміз. Дәл осылай осы PixArt-пен жасап аламыз бірінші басын. Енді әрмен қарай біз PixLab-қа кіреміз. PixLab-тың құдіретті күштерімен әрмен қарай жасайтын боламыз. Окей, достар, PixLab. PixLab new text-ті осылай шығады. Біріншіден біз міндетті түрде плюс батырмасын алып, new text-ті кішкене шетке қоя тұрайық. From gallery, яғни жаңа жасаған суретімізді өзіміз алып аламыз. Барынша үлкейтеміз. Енді жаңа таныстырмаған екінші функциялардың екінші бөлігін мен сіздерге таныстыратын боламын. Астында A, домалақ, үш түрлі не тұр. Енді осыдан бастап сіздерге таныстырайын, достар. Бұның басын қазір басынан бастап таныстырайын. Осы екінші бөлік, достар, неге көрсетіп жатырмын, екінші бөлік деп. Delete, crop, copy, оның барлығын білесіздер. Crop, яғни қырқу, копировать, ол белгілі. Мына жерде передний, задний план, оның мына жерде барлығын түсіндірдім, достар. Неге color деген түсіндірген жоқпын. Бұл color однотонный фон қылып тастайды ба? Бұл қажет жоқ, түс береді бұл көбінесе. Болды, текстура, прозрачность, барлығын түсіндірдім. Енді өшіргіш деген түсіндірген жоқпын. Бұл өшіргіш, көрдіңіздер, достар, жай ғана өшіріп тастайды. Бұл функция, обычный функция. Енді бізге керегі бұл емес, достар, неке осы батырма керек бізге. Бұл кәдімгі бізді ерайсыр сияқты, достар, однотонный фондағы барлық автомат түрде алып тастайды. Неке астындағы ары бері жылыстаңыздар, сіздерде қалдық қалған жерлердің барлығын тап-таза қылып береді барынша. Енді бұған міндетті түрде артында однотонный фон болу керек, достар, сол кезде әдемі қылып тап-таза қылып алады. Кәдімгі ерайсер деген программа бұда өзінде автомат түрде бар екен. Сол плюс маған өте қатты ұнады, достар. Неке әрмен қарай былай-былай істей бересіздер. Енді, достар, однотонный фон боласын, аса қатты қиын емес бұл жерде. Ары бері жылжысаңыздар, турлап аласыздар. Окей. Енді біздер бұл жерден 3D жасайтын боламыз. Бізге бірінші керекті қазір, окей. Неке қайта кіреміз.
3D-ға қажетті. Неке артына бортын шығарып алатын боламыз. Яғни бірінші кезекте бізге борт қажет болады. Бортын шығарамыз, кішкене қатты емес, өзіне жарасымды қылып шығартып аламыз. Ары қарап тең береміз достар, қара тең бір кішкене ашықтау тең берсек те дұрыс болады. Қазір достар мен артына бір фон қоя салайын, а то артында ақ-қара болып дұрыс көрінбей жатыр. Колордан неке Колордан фон бассаңыздар, фон автомат түрде өз пайда болады. Неке өзіне бір сәйкес бір фон таңдап алдым, енді әрмен қарай жалғастырық, жаңа 3D жақта жүрген едік. Неке біз бортын жасап алдық, енді әрмен қарай ішіндегі тең ішіне қарап беретін боламыз. Енді осы функцияны достар өздеріңіз шығып алсаңыздар, шынында да маған қатты ұнады, керемет функция екен. Как будто өзіңіз қолмен 3D принтермен жасалған сияқты. Өзің кәдімгі алдынан шығып тұрған сияқты болып көрінеді. Әрмен қарай мінекей жарық қай жағынан түсетінін, бұл да рөл өте қатты ұнайды, бұл функция рөлі қатты бұның. Мінекей достар, әрмен қарай дәл осылай. Мінекей енді 3D кішкене қисайтамыз. Шетке жанға, чтобы 3D-ға ұқсап тұру үшін кішкене шетке былайынан қисайтып қойсаңыздар тіптен керемет болады. Мінекей көрдіңіздер достар, дәл осыны апарып өткенде біздің беседада хит болып отқан судың астына да салып қойсаңыздар болады. Осымен үшінші сабақ жүргізіп жатырмын достар, егер қателесіп отырсам кешірім сұраймын, оны сағат сынап жазбауларыңызды өтінемін. Мінекей достар, әрмен қарай енді тең береміз, болған теңді астындағы функцияларды қозғатсаңыздар ары бері қозғалады достар, азайтсаңыздар наоборот мына жаққа кетеді, көбейтсеңіздер былай қарап кетеді. Енді артына достар кішкене не беру үшін ақ фон қылып қоя салсақ та болады. Болды достар, ең маңыздысы осы екі функция еді достар сіздерге. Басқа бөліктері өте жеңіл, өте ауыр емес. Алдағы уақытта тағы да сабақтар түсіріп жатсам, оларды да біртіндеп түсіндіре беремін достар. Пока что базовый ең маңыздыларын сіздерге түсіндіріп шықтым, яғни 3D істейтін функцияларын сіздерге көрсетіп те шықтым. Әрмен қарай енді сіздердің алып кетулеріңізге байланысты көре бересіздер. Сіздермен болған мен MicoPro достар, сабақ ұнады деген ойдамын. Сау саламатта болыңыздар, біздің келесі сабақ киномастер видеомонтаж жайлы.